Әлемдердің Раббысы Аллахқа мадақ, пайғамбарымыз Мұхаммадқа, оның отбасына және сахабаларына Аллахтың игілігімен сәлем болсын. Назарларыңызға Ораза KZ сайтының редакциясы дайындаған «Иғтикаф мешітте оңашалану» атты мақаласын ұсынамыз. Иғтикаф сөзінің анықтамасы. Тілдік мағынасы бұл әлдебір орында болу. Шариғатта бұл ерекше кейіппен Аллахқа құлшылық ету үшін мешітте сыртқа шықпай оңашалану. Қараңыз Әл-Муфрадат 343, Шарх Сахих Муслим 866. Иғтикафтың үкімі. Иғтикаф, пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, әр Рамазанда өмірінің соңына дейін орындап келген исламдағы өте құптаулы амал болып табылады. Ибн Умардың, Аллах оған разы болсын, былай деп айтқаны жеткізіледі. Әр Рамазанның соңғы 10 күнінде Аллахтың елшісі оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, мешітті тастап шықпайтын. Әл-Бухари 2025, Муслим 1172. Имам Абу Бакр ибн Аль-Араби иғтикаф бекітілген сүннет болып табылады деген. Қараңыз Фатхул Бари 4320. Имам Ан-Науави былай деген: иғтикаф жасау бір ауызды келісім бойынша сүннет, әрі уәжіп болып табылмайды, тек егер адам оны орындауды нәзір еткен болмаса ғана. Иғтикафты орындау өте құптаулы амал болып табылады, әсіресе Рамазанның соңғы 10 күнінде. Қараңыз Әл-Мәжму 6501, қараңыз сондай-ақ Әл-Иджма 34. Иғтикафтың артықшылығы жайында. Иғтикафтың артықшылығы өте үлкен екендігіне дау жоқ. Өйткені ол өзінің құрамына ораза, 5 уақыт намазды жамағатпен оқу, Құран оқу, Аллахты зікір ету, мешітте болу сияқты ғибадаттың басқа да көптеген түрлерін біріктірген құлшылық болып табылады. Алайда иғтикафтың артықшылықтары туралы пайғамбардан оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын сахих хадистер түрінде жеткен хабар жоқ. Абу Дауд былай деп баяндайтын: мен имам Ахмадтан иғтикафтың артықшылықтары туралы сахих деректер бар ма деп сұрадым. Ол бұған әлсіз хадистерден басқа еш нәрсе жоқ деп жауап берді. Қараңыз Масаил Аби Дауд 96. Алайда иғтикафтың артықшылықтары туралы тақырыпқа қатысты Ибн Аббастан жеткен, онда пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, кім Аллахтың дидарына ұмтылып бір күн бойы иғтикаф жасаса, Аллах онымен оттың арасын 3 ормен ажыратады. Әрі олардың әрқайсының кеңдігі шығыс пен батыстың арақашықтығынан үлкен болады деген хадис бар. Әт-Табарани, Әл-Аусат, Әл-Байхақи. Бұл хадистің сахихтығына қатысты келіспеушіліктер болған. Алайда Хафиз Әл-Мунзири мен Хафиз Әл-Хайсами хадистің иснадын хасан деген. Қараңыз Әт-Тарайиб уат Тархиб 1267 және Мәжмауз Заваид 892. Иғтикафтың даналығы. Шейх Ибн Қайим былай деген: Аллах тағала иғтикаф жасауды бекітті. Әрі оның даналығы мен мағынасы адамның Аллах тағалаға бүкіл жанымен ұмтылуында, өзін жалғыз оған ғана бағыштауында, онымен оңаша қалуында, дүниелік істерден алыстап, өзінің Раббысына құлшылық етумен айналысуында. Оңашалау кезінде адамның бүкіл ойы мен ниеті Аллахты қалай жақсырақ зікір етсем екен және жақсы көрсем екен, әрі оған қалайша жақсырақ ұмтылсам екен дегенмен байланысты болады. Адам қалған өзге ойлар мен ниеттерден құтылады. Оны тек Аллахқа деген ұмтылыс мазалайды. Оны тек Аллахты зікір ету және оның разылығына қалай жету және оған қалай жақындауға болады деген сұрақтар ойландырады. Ол Аллахпен сөйлесу үшін адамдармен сөйлесуден бас тартады, әрі өзін қабірға түсетін ұлы жалғыздық күніндегідей елестетеді. Ақиқатында ол жерде адам өзіне сұхбаттас таппайды, әрі тек Аллахпен бірге оңашалануға ғана қуана алады. Қараңыз Задул Маад 286. Иғтикафтың кезеңдері. Мешітте оңашалануды кез келген уақытта жасауға болады, әрі ол тек Рамазанмен ғана байланысты емес. Бұған Айшаның былай деп баяндаған хадисі нұсқайды: бірде пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, белгілі бір уақытын мешітте өткізгісі келді де, өзінің оңаша болғысы келген жеріне жақындағанда, ол жерде оның әйелдерінің Айшаның, Хафсаның және Зайнаптың шатырлары тігілген болып шықты. Оларды көріп, пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, сендер олар осыны ізгіліктен істеді деп ойлайсыңдар ма деді.
Сонда соң пайғамбар, оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, өзінің итикафын тоқтатты, бірақ оны кейін Шәуәл айында 10 күн бойы жалғастырды. Әл-Бухари 2034. Алайда бұл туралы жоғарыда айтылып кеткендей, ең жақсы оңашалану бұл Рамазан айының соңғы 10 күніндегі оңашалану. Этикафтың ең аз және ең көп уақыты. Ғалымдар этикаф жасау үшін ең аз уақыт қандай болу керек деген сұраққа қатысты бірнеше пікірге бөлінді. Олардың кейбіреулері 1 күн мен 1 түн, кейбіреулері 10 күн, ал көпшілігі кез келген уақыт тіпті 1 сәт болса да болады деген. Қараңыз Ад-Дурул Мухтар 1445, Әл-Қауаинул Фиқхия 125, Әл-Инсаф 7566. Әрі бұл туралы кейбір сәләфтар айтып кеткен болатын. Я'ла ибн Умайя, Аллах оған разы болсын, ақиқатында мен мешітте 1 сағат боламын, әрі мұны ихтикаф ретінде жасаймын дейтін. Абдур-Разақ 4346, Ибн Аби Шайба 389, иснады сахих. Бірақ мәликелер ең дұрыс пікір, ихтикафтың ең аз уақыты күн немесе түн, өйткені бұл сүннет нұсқайтын ең аз уақыт деп айтқан. Мысалы, Ибн Омардың, онда Омар пайғамбарға, оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, жахилиет кезінде мен Әл-Харам мешітінде 1 түн бойы оңашаланамын деп нәзір берген болатын деген хадисіндегідей. Ал пайғамбар болса, оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, оған ендеше нәзіріңді орында деген. Әл-Бухари 2032. Бұл сүннетте этикафтың ең аз уақытына байланысты келген нұсқау. Әрі ешбір сахабадан олар мешітке намазға келгендерінде немесе бір намазды оқып болған соң екінші намазды күтіп отыратын уақытын этикаф деп атағаны туралы хабар жеткізілмейді. Қараңыз Фикх әл-Этикаф 55. Ал этикафтың ең көп уақыты туралы айтар болсақ, онда оның шектеуі жоқ. Хафиз ибн әл-Мулаққин былай деген: этикафты әлдебір уақытта жасау айыпталмайды. Әрі ғалымдар оның ең көп уақытына қатысты шектеу жоқ екеніне бірауызды келіскен. Қараңыз Әл-И'лам би Фауаид Умдатул Ахкам 5430. Пайғамбар, оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, Рамазан айының соңғы 10 күнінде жасаған этикафты жасау үшін қай уақытта оңашалану керек? Айша, Аллах оған разы болсын, былай деп баяндайтын: пайғамбар, оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, ихтикаф жасағысы келгенде ол таң намазын жасайтында оңашаланатын орнына қарай жүретін. Әл-Бухари 2033, Муслим 1172, 6. Бұл хадис 10 күндік ихтикафқа Рамазанның 21-інде таң намазынан кейін кіру керек екендігіне нұсқайды. Бұл пікірді Әл-Аузаи, Суфиян ас-Саури және Әл-Лайс сынды имамдар ұстанған. Қараңыз Әл-Инсаф 369, Субулус Сәлам 274. Ал имамдардың көбінің, солардың қатарында Абу Ханифаның, Маликтің, Аш-Шафии мен Ахмадтың пікіріне келер болсақ, онда олар Аллахтың елшісі, оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, мешітте Рамазанның 21 түніне қараған күні күн батқанға дейін оңашалатын еді деген. Осы орайда олар пайғамбар, оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, әрқашан Рамазанның соңғы 10 түнінде оңашалатын еді деген хадистерге сүйенген. Қараңыз Әл-Мудауанан 2-238, Умдатул Қари 11-148. Кейбір имамдар екі пікірдің екеуінде керемет біріктіріп, пайғамбар, оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, ақшам намазына дейін мешітте Рамазанның соңғы 10 күніне оңашаланатын, ал таң намазын орындап болған соң ол өзінің шатырында оңашаланып, Аллахқа жекешеленіп құлшылық ететін деген. Қараңыз Шарх Сахих Муслим 8-249, Найлул Аутар 4-313. Ихтикафтың шарттары. Бірінші, ниет. Имам Ибн Рушд, біз ниеттің қажет екендігіне қатысты келіспеушіліктерді білмейміз деген. Қараңыз Бидаятул Муштахид 1-430. Ихтикаф жасағысы келген адам оны басқа да оңашаланушылардың ортасында көңілді өткізу үшін, немесе басқа да себептермен емес, оны Аллах үшін жасауды, әрі осы үшін ұлы сауапқа ие болуды ықыласты түрде ниет етуі керек. Абу Зардан, Аллах оған разы болсын, пайғамбардың, оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, сауапқа үміт етпегенге сауап жоқ дегені жеткізіледі. Ад-Дайлами Әл-Фирдаус 4-206, Шейх Әл-Әлбани хадисті хасан деген. Екінші,
эътикафты мешітте жасау. Аллах тағала мешіттерде ғибадат етіп, эътикафта болған кездеріңде әйелдеріңе жақындаспаңдар деді. Әл-Бақара сүресі 187 аят. Имам Әл-Құртуби былай деген: ғалымдар эътикаф тек мешітте ғана болуы мүмкін дегенге бірауызды келіскен. Қараңыз, Тәфсир Әл-Құртуби 2.333. Ғалымдар эътикафты кез келген мешітте жасауға болады дегенге бірауызды келіссе де, мешіт қандай болуға тиіс деген мәселеде әртүрлі пікірде болған. Кейбір ғалымдар эътикафты мешіт деп аталатын кез келген орында жасауға болады деген. Алайда кейбір сахабалар бұл пікірді сөккен. Ибн Аббастың былай деп айтқаны жеткізіледі: Аллах үшін ең жек көрінішті амалдар бұл бидғаттар. Әрі ақиқатында бидғаттардың қатарына эътикафты үйлерде орналасқан мешіттерде жасау жатады. Әл-Байхақи 4.316, имам Ибн Муфлих пен Шейх Әл-Әлбани сахихтығын растаған. Басқалар мешіт тек 5 уақыт намаз оқылатын жамағат мешіті болуы керек деген. Ибн Аббас былай деген: жамағат намаздары оқылатын мешіттерден басқа жерде эътикаф жоқ. Қараңыз, Масаил Абдуллах ибн Ахмад 2.623. Ал Хузайфа болса, эътикаф тек 3 мешітте: Әл-Харамда Меккеде, Пайғамбар мешітінде Мәдинада және Ақса мешітінде жасалады деп айтқан. Әрі бұл пікірді Шейх Әл-Әлбани де абзал көрген. Олардың дәлелі 3 мешіттен басқа жерде эътикаф жоқ деген хадис. Алайда басқа пікірлерді жақтаушылар бұл хадис пайғамбардан оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын сахих түрде жетпеген. Әрі бұл пайғамбардың оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын емес, Хузайфаның өзінің пікірі деп айтқан. Өкінішке орай, қазір бұл мәселені жан-жақты қарап шығуға уақыт та, мүмкіндік те жоқ. Сондықтан да мұны басқа кезге қалдырамыз. Үшінші, ораза ұстау. Эътикафтың осы шарттарына келер болсақ, ғалымдар ол туралы келіспеушілікке түскен. Айша былай деп айтатын: эътикаф орындаушы үшін ауруларды зиярат етпеу, жаназаға қатыспау, әйелге жақындамау және оны аймаламау, қатты қажеттілік болмаса мешіттен сыртқа шықпау сүннет болып табылады. Әрі оразасыз эътикаф жоқ және жамағат мешітінен басқа жерде эътикаф жоқ. Абу Дауд 2433, Әл-Байхақи 4321, Шейх Әл-Әлбани сахихтығын растаған. Имам Ибн Ат-Туркмани былай деген: мұхаддистердің мазхабы сахабалардан біреу әлде бір нәрсеге сүннет деп айтқан болса, онда бұны пайғамбар оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын қаулы еткен дегенді білдіретінде. Қараңыз, Әл-Джаухарун Нақи 4.317. Сондай-ақ бұл жерде сүннет деген сөзбен уәжіп меңзелетініне, Айшаның оған Аллах разы болсын мешітінен қатты қажетсіліксіз шықпау, әйелді аймаламау, тағы да сол сияқты нәрселер сүннет болып табылады деген сөздері де меңзейді. Ал бұл істер эътикаф кезінде тыйым салынған болып табылады. Имам Әл-Джассас ораза ұстау эътикафтың шарты болып табылады деген. Қараңыз, Аққамул Құран 1.245. Шейх Ибн Әл-Қайим былай деп айтқан: пайғамбардан оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын, ол эътикафты ораза ұстаусыз жасағаны туралы еш нәрсе жеткізілмеген. Бұдан қалса Айша оразасыз эътикаф жоқ деген. Әрі Аллах эътикафты оразадан бөлек атамаған. Және пайғамбар да оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын, оны тек ораза ұстаушылармен бірге жасаған. Әрі дәлелдер нұсқайтын және салафтардың көпшілігі ұстанған ең жақсы пікір ораза эътикафтың шарты болып табылатынында. Әрі бұл пікірді Шейхул Ислам Абул Аббас ибн Таймия таңдаған. Қараңыз, Задул Маат 2.87. Алайда ораза ұстау эътикафтың шарты болып табылмайды деген пікірді ұстанушылар Ибн Омардың онда Омар, Аллах оған разы болсын, бірде пайғамбарға, оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, жахилиет кезінде мен Әл-Харам мешітінде оңашаланамын деп нәзір беріп едім деп айтқан. Ал пайғамбар болса оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, оған ендеше нәзіріңді орында деген хадисті келтірген. Әл-Бухари 2032. Олар адам түнде ораза ұстамайды. Әрі егер ораза міндетті шарт болғанда, онда пайғамбар оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын бұған нұсқайтын еді деп айтады. Бірақ имам Ибн Дақиқ Әл-Айд арабтарда түн дегенде тәулік мензеледі деген.
Қараңыз Ихкамул Ахкам 256. Әрі мұны бұл хадистің Әл-Бухариде, Муслимде келтірілетін басқа риуаяттарында бір түн бойы деген сөздердің орнына бір күн бойы деп айтылатында нығайта түседі. Ал ең жақсы пікір бұл ораза ихтикафтың жарамды болуының шарты болып табылмайды деген пікір. Өйткені пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, Омарға нәзірін орындауды бұйырғанда оған ораза ұста деп айтпады. Этикафты бұзатын себептер. Бірінші, әйел мен жыныстық қатынасқа түсу. Аллах тағала былай деді. Аяттың мағыналық аудармасы. Мешіттерде ғибадат етіп, этикафта болған кездеріңде әйелдеріңе жақындаспаңдар. Әл-Бақара сүресі 187 аят. Ибн Аббас былай деген. Егер этикафтағы адам оңашалану кезінде жыныстық қатынас жасаса, ол өзінің оңашалануын жарамсыз етті. Ибн Аби Шайба 392, Абдур-Разақ 4363, иснады сахих. Хафиз ибн Абдулбар былай деген. Ғалымдар этикафтағы адам жыныстық қатынасқа түспейді және әйелін сүймейді дегенге бір ауызды келіскен. Қараңыз Ат-Тамхид 8-331. Екінші, мешіттен орынды себепсіз сыртқа шығу. Айша былай деп баяндайтын. Пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, этикаф жасаған кезінде қажетсіліксіз мешіттен шықпайтын. Әл-Бухари 2029, Муслим 297. Этикафтағы адамның қажетсіз мешіттен шығуы ғалымдардың бір ауызды пікірі бойынша этикафты бұзады. Қараңыз Кашшаф әл-Қана 3-362, Ад-Динул Халис 8-421. Ал егер этикафтағы адам, мысалы дәрет немесе ғусл алу үшін, дәрет сындыру үшін, тамақтану үшін, немесе мал мүлкі жоғалады, немесе бұзылады деп қорқып мешіттен шығуға мәжбүр болса, онда оның этикафы бұзылмайды. Имам Ибн Хубайра, ғалымдар адамға мешіттен қажеттілікпен шығуға рұқсат етіледі дегенге бір ауызды келіскен. Қараңыз Әл-Ифсах 1-259. Этикаф жасағысы келетіндерге қысқа насихат. Оңашалану кезінде этикаф үшін берілетін сауапты жоғалтпау үшін дүниелік істерді шешумен, сауда келісім шарттарын жасаумен айналыспау керек. Ұйқыда артық кетушілікке, бос сөзге салынбау қажет. Керісінше, осы ұлы түндерде Аллахқа құлшылық етуді көбірек ынта таныту керек. Сондай-ақ этикафтағы басқа мұсылмандарға көмек көрсетіп, және оларға ыңғайсыздықтар туғызбай, қамқорлық танытуға тырысу қажет. Әрі жақсы бауырластық танытудың ұлы артықшылықтарын және мұсылман бауырыңа көмек көрсету этикафтың өзінен жақсырақ екенін есте сақтап жүру керек. Бұл туралы пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, әрі расында мұсылман бауырыма оның мұқтаждығында көмекке келу мен үшін мешітте бір ай бойы этикаф жасаудан жақсырақ деп айтқан. Ибн Аби ад-Дуния Ат-Табарани, хадис хасан, қараңыз Сахих Әл-Джами 176. Дереккөз Ораза сайты, қазақ тіліне аударған Абу Ханифа мирасы сайтының редакциясы.